Өңірде мектеп мұғалімдерімен қатар колледж, университет оқытушыларда вакцина салдырып жатыр. Оларда дәстүрлі форматқа көшу жолында қадамды құптайды. Бұл үшін тек ұстаздар емес, студенттер де иммундау жұмысында белсенділік танытуы тиіс. Тақырыпты тілші тарқатады. Бір жыл бойы қашықтан дәріс беріп, студенттердің үйінен білім алуына мүмкіндік жасаған колледж енді дәстүрлі форматқа көшуді жоспарлап отыр. Жаңа жүйені қолданып, барлық сабақты сапалы өткізгенімен, оқытушы мен студент арасындағы қарым-қатынас мүлде бөлек. Әрі кейбір мамандық иелері тәжірибе сабақтарында біліктілігін арттыруы тиіс. Мұның бәрін ескерген ұжым вакцина салдырды. Енді осы 42 айынан бастап біз оқытуды офлайн режимінде жоспарлап отырық. Оған дайындығымыз 100%. Өткені барлық ұжымымыз, техникалық персоналда, оқытушыларымызда, әкімшілікте барлығы да вакцина алды. Вакцина қорғаныш құралы, екпе салдырған адамның вирус жұқтыруы мүмкін, бірақ ауруды жеңіл өткереді. Дәрігерлердің осы уәжін анық түсінген колледж ұжымы ортақ шешімді құптады. Вакцина алу бұл мен үшін өте маңызды қадам болды. Өйткені шәкірттерімізбен, ата-аналарымызбен күн сайын қарым-қатынастамыз. Вирусқа қарсы иммунитет қалыптастыруымыз қажет деп ойлаймын. Әсіресе мемлекет осындай жағдай жасап отырған кезде денсаулығымызды сақтауға құқылымыз. Және де қазіргі таңда бізде студенттерімізге түсіндірме жұмыстары қарқынды түрде жүріп жатыр. Айтып өтейік, облыс бойынша 216 мыңнан астам адам вакцинаның бірінші, ал 124 мыңнан астамы екі компонентінде қабылдады. Мектеп мұғалімдері, құқық қорғаушылар түгел иммундалды. Гүлсезім Әбдіжәлел, Мейіржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.